12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Ой, бұл, мен намазымды оқып алайын. Жай намазым қойды екен. Әке, сіз неге намаз оқымайсыз? Оқи алмаймын ғой мен. Оқи алсаңыз оқитын ба едіңіз? Енді оқи алсақ оқимыз ғой. Не жазып жүрсің? Өлең жазып жүрсің ба? Поэма жазып жүрмін. Қазанбас Айдар 15 мың. Қатыгез Айнұр 15 мың. Ол қатері дүкені 26.802-ға 3 мың. Ені не болып кетті? Қарыздардың тізімі ма? Не? Мен сен поэма екен деп бұны. Өлеңдетіп оқып тұрмын ғой. Айттық қой, қарыздар жыр деп, ақындар жыр деген жоқпын ғой саған. Ей, ана кімдікін жаздың ба? Өткенде ғана мал нұрлатып алған қарыздарыңның. Жаздым ау деймін. Жаздың ба? Мен Бегінар деп тұрған отырыс жазыпсың. Мә, миллионнан асып кетті. Таң қалмаймын. Ол үйде осы есіңде барлары ғана. Ал жоғын есіңнен шығып кеткендерін қоссақ 2 миллионнан асып кететін шығар. Қалай құтыламыз, е? Бизнес ашайын ба? Не бизнес ашса болады екен? Қайтпайсың, е? Мына жерде қарыздарын көбейіп кеткенде оқитын дұға бар екен. Сол маған оқы деп тұрсың ба енді? Түсінбеймін. Қандай дұға сол? Қалай оқисыз сонда? Қарыздарың азайып кетеді ма? Білмеймін, оқып көрсеңіз. Бейдің орнымен сен ақы оқи берші, қарыздарым азайып, жоқ болып баратса көре жатармыз. Қалай құтыламыз, қалай құтыламыз. Яғни, 4000-ді жазып қойдың ба, менен ағын өткендегі? Не 4000 еді сол ғой? Қанды 4000? Ой, ұятсыз, ой, өткенде, ой, бай ерден әк келемін, жылап ап кетіп ем ғой. Жазса енді, жазып қойсайш. Ана 4000 ба? Әй, жездеге, оны жазамаймын, ау. Міне, менде тізімдерде қарыздар 15.000-ден басталады. Мен оны 4.000, оны майда жүйдеді жаза бермеймін. Әлде 11.000 теңге қосасыз ба? Бірінші қып жазып қойын сіз 15.000. Кер 4.000, да керек жоқ, жазбай. Да қой, айналып, дейістік бірші. Я Алла, мені халал еткен нәрселеріңді беріңмен, харам еткен нәрселеріңнен сақта. Әрі өз кеңшілігіңмен мені өзіңнен басқаларға мұқтаж жетпе. Не болды жігіттер, тыныштық па? Түш, айда машинаңда. Мен негіз такси семес едім. Брат, айда дегенсің айда, сөзді көбейтпе. Ой, бауырым, онсызды апарайын деп жатырмын. Апарам ғой, я. Мені апарам қаз жазыл жансын болды, я. Жүр деген жақа жүр, ұқтың ба? Шанхай жақа жүр. Мә, біткен жерім осы шығар. Қалтадағы 50 000, сотка, машинаның мафоны. Тағы не бар еді? Кетті ғой бәрі, кетті.
мынау тиек әңгімеге де айланбады ғой. Машинаны резко тоқтатып, телефонды аласып қашсам, сосын жүзекке хабарлассам. Так. Но саған керек емес деп ойлаймын. Миша дедеді адам. Әй, алса ала салсыншы. Өзім аман болсам болды. Соткада ақша да табылар. Так, осы жерге тоқта. Осы жерге. Қалай, нормально ма? Пойдет. Так, қысқасы, бізге машинан керек. Түс машинан. Қалай түсім, брат? Жөндеп сөйлесек ба? Түс дегесін түс. Иә. Братан, хотя бы телефон тастап кетіңдерші. Ол бұрадан телефон беріп бітігі келдіңдер ма? Фу, сасығынай. Өткенде қой салғаннан кейін жума бердім. Негізі багажник дегенді таза ұстау керек екен ғой. Түй бір не айтып кеттім адам өміріне қауіп төніп тұрған кезде. Я Алла, өзің жар бола көр. Я Алла, өзің қолдай көр. Я Алла, құтқара көр. Мынаны неге алып алдың жоқ қыл? Қоясың ба? Тастап кетсең тоқылдайды ғой. Ол тоқылдаймын деген шаруаны бітіретін едік қой. Бітіретініңе сенімдісің ба? Өте көзің құртқан жөн. Құда да тыныш. Құдағи да тыныш. Онда құл қылып базарға сатайық. О, жақсы де. Қортықтар пони секілді пысық болып келеді дейді ғой. Понилерді басқа елдерді шахтада жық қып жұмыс істетсе, ал біздікілер паркте суретке түсіп мәз болып жүр. Онда мына понитті та жұмысқа жегейік та. Жоқ, сөйтіп оның көзін құрту керек. Я Алла. Өзің қолдай көр. Я Алла, істеген күнәларым болса өзің кешіре көр. Я Алла, өзің жары бола көр. Өзіңнен басқа ешкімге сенерім жоқ, Алла. Осыдан аман қалсам, Алла Тағала, мешітке барам, намаз оқиым, ораза ұстайым, Алла. Өзің жары бол, өзің құтқара көр, Я Алла. Өзіңнен басқа сенерім жоқ, Алла. Құтқара көр, Алла. Қаршығаға, сізді епошаға шақырып жатыр. Жоқ дейсіз. Сосын қайда деп сұрайды ғой? Қайда деп сұраса, сіменде деп айтты. Ой, сосын оны өтірік айту керек болады. Шыға салыңызшы. Бір сенің осы бір молдалығың қамай деген бар ғой ше. Бір рет өтірік айтуға болатын шығар, Арман? Бір рет қана емес қой. Елдің бәріне жоқ көрмедік деумен келеміз. Мен ешкімнен қашып жүрген жоқ. Жұмыс істеп жатырмын, қолым босамай жатыр. Шықсақ шыға салам. Кім ол? Мә. Мә, епош братан, сен реал ұят болды. Ұят болғаның ұқсамайды ғой, қашып жүрсің ғой. Ялғанымыздан қашамыз, бет жоқ та просто, братан. Ну, ойында тұрсың. Бірінші өзі сен қарызын қайтарам. Қашан? Қашан қайтарасың? Келесі жұмада. Міне, қол, еркекше, братан. Келесі жұма деп айтқаныңа сенің бір жұма өтті ғой. Өткен жұмада айтып едің ғой, келесі жұма деп. Өгізде еркекше деген жоқ ма? Осы жұмада еркекше қайтарам, братан. Еркекше ма? Еркекше.
Жарайды. Телефон қосып қойсай одан кейін. Қосым, қосым, братан. Еркекше қосым. Қосам, қосам дейсің, әлі қосқан жоқсың. Кім бар, құтқарыңдар? Кім бар, құтқарыңдар? Кім бар осы жақта? Мен багажниктем, құтқарыңдар. О, тоба, мынадар қайда кетіп қалғаныңыз, а? Айтпақшы, ана бақыт қызғандандыр ма? Иә, сөйлестім. Шеберіндер кеш келем деді. Айттым ғой. Ол мектепке бармаса, ана мектеп құлайды. Сосын ол күндіз барып тіреп тұрады. Мына інісі барып кеш кетірейін. Жалпы біздің мынау ынтымақ орта мектебі осы ағайынды бақыт қаршыға Ермекбаевтардың арқасында аман тұр. Осылар болмаса мектебіміз опырып түсіп қалуы мүмкін. Не жүрсің мынау? Балалар әлі мектепке де барған жоқ. Кешке дейін жұмыс істеймін деп. Жай енді. Бір жұмысы шығып қалған шығар. Ой. Жаңа оқу жылы басталғанда осындай қарбалас болатын әдеті ғой. Шайларыңды ішіңдер. Не қатысың ба? Мейіргүл, осы сенің тосын келісінен қорқатын болдық қой. Тыныштық байты бір. Қорқпаңыз. Бұл жолы алуға емес беруге келдім. Жаңа бай, өткендегі мына екі бизнесмен кәсіпкер ұрланған қойлардың ақшасының жартысын беріп жіберді. Маған ба? Мырзашқа иелеріне берсін дейді. Неге жартысын? Жартысын құта бала төлейді деді ғой. Кеше жылатқанның ана баласының үш жасар тойында маған бірген бір сенің келініңнің інісі біздің балаға бір қой қарыз екен. Соны қайтарсын дейді. Әй, мен еш нәрсе білмеймін. Өздерінен сұра, балалардың өздерінен сұраңдар деді. Құдай ай. Ой, тобай. Көшеде мені жүргізбей жүргендері азда енді сізден сұрайтын болған ба олар? Ой, жездеге қойыңыз, қайтарамыз деді қой. Олар адамдарды да түсінбейсің бар ғой. Бірақ қойға болса сондай әңгіме айтуға бола ма енді апа? Бірақ қой болса берші маған, бірақ қой болса. Апарып берейік. Берші бірақ қой болса. Немді бер? Жоқ қой, нөл ғой. Немді бер? Нөл болса бірақ қой деп айтпа. Бір қой деп айт. Жоқ, рас қой, бірақ қой ғой. Бірақ қой болса берсең енді. Әкеш, бірақ қой болса. Немді? Нөл. Онда бірақ қой деп. Бір қой де. Бір қой де. Бір қой. Бере алмай жатырмын бір қойды деп айт. Бірақ қой деп айттық. Бірақ қой болса берсең енді. Жа, болды қойыңдар енді. Артында бір дейін жоқ, бірақ қойды. Берсей, бірақ қой болса, әкел. Қойш, жездеке сізді дұрыс, қойш. Маған қадалып қалдыңыз ғой таңертеңнен бері. Бірақ қойға болса, онша әңгіме айтқаныңыз. Ей, бірақ қой болса, берші. Енді беремін, енді беремін. Жоқ қой, нөл қой. Онда неге бірақ қой дейсің сен? Қойш, мырзаш, болды. Ей, болды қойындар. Мынаға не болған ей? Апа, менің не кінәм бар? Болды. Қаршыға. Тоқта, басына мәсіқті үш рет тарту керек қой? Жоқ, бір рет қана. Неге? Барлығын үш рет жасайды ғой. Иә, бірақ басқа мәсіқті тек бір рет қана жасайды. Дұрыс емес? Дұрыс. Қазір сұраймыз. Әке, сіз дәрет ауылды білесіз бе? Енді білмегенде. Дәретпен отырық қой. Мен қазір айтам, сіз тыңдап отырыңызшы. Бірінші қолды үш рет шаямыз. Иә. Yeah. Одан кейін ауызды шаямыз. Дұрыс. Үш рет онтты. Дұрыс па? Дұрыс, дұрыс. Кейін мұрынға суды үш рет тартып, онтта шаямыз. Дұрыс па?
Дұрыс қой, сонда ма? Дұрыс. Әй, қап мұна, құжу өсір аларды. Сиыр кіріп кетеді, бақшан таптайды, дәретті сосын. Жүгірді әттесіз. Қап кішкентай бұл, осының бәрін қайдан біледі, ей? Қатты біледі. Ата сүйреткен. Одан кейінна мешітке барып үйреніп жүр. Аптасына екі рет мешітте балаларға арналған дәріс бар. Сонда Құран оқу үйренеді. Мешітке? Иә, мешітке. Қойыңыздар шы? Мешітке кішкентай ғой әлі? Бала ғой? Қандай күнәсі бар Құран оқып, намаз үйренетіндей? Соны айтып түсіндіре алмаймын ғой. Қандай күнәсі бар, қандай күнәсі бар деп, кішкентай бала ғой әлі. О, мен де намаз оқимын. Әкең өмір бақи намаз оқып кеткен. Иә. Сонда біз шал екеуміз күнәһар болғандықтан намаз оқиды екенбіз ғой, ә? Ал сендер тап-таза болғанша намаз оқымайды екенсіңдер ғой, ә? Жоқ, енді сіздер жастарыңыз келді, үлкенсіздер ғой. Ол әлі бала. Баланың балалығын ұрлап жатқан жоқсыздар ма? Ұрлап жатыр. Қинап мешітке жіберіп оны. Олар ешкім қинап жатқан жоқ. Ешкім қинап жатқан жоқ. Өзі жақсы көргеннен кейін өзі барады. Онысында жастайынан жүрегіне имандылық орнай берсін, сіңе берсін деп жіберіп отырмыз. Уақыты келеді ғой, кейін ақ. Бізде Құран оқымай-ақ өстік қой. Бастысы ешкімнің алажыбын аттамасаң болды емес пе? Сенің заманың бөлек заман. Қазір қандай заманы? Қазір заман басқа. Қазір мына әлемді жер бетін арсыздық деген жайлап тұр. Білесің бе сен? Ел қазір сонымен күресіп жатыр сол арсыздықпен. Қазір ұят болса ұят бола берсін деп интернетіңде неше түрлі бәлеге толып жатыр ғой. Бала бұзылам десе көшеге шыққан жерде емес, бөлмеде отырып ақ бұзыла береді. Сондықтан олардың жүрегіне иман ұялату керек. Әке шешем көріп тұрмаса да Құдай көріп тұр. Құдайдан ұят болады. Алладан ұят деген имандылықты жүрегіне сіңірмесең әлден ертең қиын болады ол. Барсын бара берсін мешітке. Не болыпты? Иә. Сен ұятты айтасың. Ал кеше мынау Есеннің немересі 8 жаста ма, 9 жаста ма, сандуғаш бірдеңе деген екен, өлем де өлем деп шығапты. Әсет па? Иә, Әсет. Ал сендер өлім жітімді кезінде көрмейсіңдер. Көрмедік қой, әлі жүрік қой. Ал мыналардың көргені, азаннан кетіп кешке дейін ұрыс керіс, атыс шабыс. Бұларға адамгершілік, ата-ананың қадыры, өмірдің қадірі, жауапкершілік деген әңгімені оңайлықпен әсер ете қоймайды. Егер жүректерінде бір сенім болмаса. Мырзаш, өзің намаз оқуды бастадың ба? Жоқ, маған да. Иә, Құдай қаласа. Дайындалып жатырмын, үйреніп жатырмын. Әке, бірдеңе сұрай салайыншы. Басқа мәсіхті қанша рет тарту керек? Басқа ма? Төрт рет шығар. Төрт рет. Бір рет қой. Төрт рет шығар деп айтып жүрмеңдер, бір рет. Бір рет тартасың. Бір рет, иә. Айттым ғой саған. Ой, екеулерің келісіп алғансыңдар. Жүр Құспан атадан барып сұраймыз. Содан бір есін жинасам, багажникте жатырмын ғой. Сонда өмірімде бірінші рет сәбит бар ғой. Спортпен айналыспағаныма өкіндім ғой. Аналар ұрып қалдыратын ба? Ей, жоқ, спортпен айналысқаным да бар ғой. Қарым болмас еді. Багажникте де емін-еркін жататын едім де. Содан өз анау Аллаға жалбарына бердім. Мына құлап бара жатқан самолеттің ішінде атеист болмайды деген бар ғой. Сол сияқты анау е Алла дедім, осыдан аман қалсам 5 уақыт намаз оқимын. Мешітке барам, ораза ұстайым дедім ғой. Бір уақытта тып-тыныш болып қалды. Шықсам ешкім жоқ. Алла тілегіңді қабыл еткен ғой бірден. Алла құтқарған ғой сені. Енді маған қызық болып тұрған бір нәрсе, жаңағылары өзінен өзі қалай машинаны тастап кетті олар, а? Енді Алла жүректеріне қорқыныш сақ болған шығар. Кез келген нәрсенің өзі физикалық тұрғыда шешімі болады ғой өзі. Жаңағылардың көзіне бір-бірі көрінді ма? Я болмаса елестеді ма көздеріне бір-бірі? Қалай тастап кетті, сол түсініксіз болып тұр да маған. Қоя тұр. Берген уәдең қашан орындайсың? Қандай уәде? Аллаға берген уәдеші мешітке барамын, намаз оқимын деген. Енді оған енді бірден бастап кете алмаймын ғой, дайындық керек қой онда. Оны не дайындық керек ол? Намаз дәрет аласың, намаз оқисың, болды. Мен енді дәл сол жерде енді мен мына күні мешітке барамын, мына күні ораза ұстаймын, я болмаса мына күні
намазды бастайын демедім да енді. Көп сөзді қой. Одан да жүр мешітке барып шүкір намазын оқы. Мен ана дәретім жоқ еді. Кімде дәрет бар дейсің? Сол мешітке барып аламыз ғой дәретті. Мен ана дәрет ала алмаймын. Өзім алып үйретем дәретті. Намазды қалай оқу керегінде өзім көрсетем. Мен ана клиенттерімді келмейді. Сіз сылтауың бітпейді сен. Білем ғой сен. Отыр, машинаға отыр. Мешітке барамыз. Мешітке. Саламатсыз ба, қандасыз? Саламатсыз ба. Мұздай суыңнан бар ма? Шөлде өлдік қой. Мұздай су бар, бірақ саған сатпаймыз. Ә? Алдымен қарызынан құтыл, сосын сатамыз. Жоқ, қарындас, сен мен дұрыс түсінбедің ғой деймін, мен сені қарызға алайын деп тұрған жоқпын. Құдайға шүкір, ақшамдым бар қалтамда. Дүкеннің жартысын сатып алайын ба? Қанша керек? Міне, айтсай, 5, 10, 15. Бәрібір сатпаймыз. Қарызды қайтарған соң бірақ аласың. Ой, сатпасаң, сатпай-ақ қой, сенікінен басқа дүкен жоқ па не? Не күліп тұрсың сен? Күлкілі болған соң күліп тұрмыз. Жарайын ба тұрған. Брат Мишка, қалайсың, бауырым? Жағдайың қалай? Жақсы. Қорықпасай, қорықпасай. Жоқ. Бәрі нормаль ма? Жақсы, апа. Бәрі дұрыс қой. Дұрыс. Не мазаң жоқ? Жақсы, апа. Бері қандай бозырыста жүрсің ба? Братшка, мен сені жайды жақсы хабар естіп жатқан жоқпын ғой мен. Жайша, тыныштық па? Біздің братшкаларға бір ақша қарыз дейін ба сені? Жоқ, қарыз болғанда беремін ғой, братан. Қашан? Қашан болғанда келесі аптада өзімде ойлап жүрген берем. Бірінші очередьте сіздің қасыңыздағы братан. Осы жылдың осы айдың келесі аптасы ғой әйтеуір. Келесі аптада берем, братан. Так, братшка, мен саған түсіндіріп айтып берейін. Бауырым, мен ешкімді алдаған емеспін. Ешкімнен алданбаймын да. Түсінің ғой, мен бірақ кемшілігім бар. Сол үшін мен жынды меше атанып жүрмін. Білем ғой. Бауырым, білесің ғой, соңғы мәрте ескертемін. Ағаңды ренжітіп жүрме. Соңғы мәрте ескертемін. Білесің ғой, менің атым кім? Миша. Білесің ғой, жынды Мишам. Давай, соңғы мәрте ескертемін. Ей, соңғы мәрте ескерем. Қайталанбасын қайтып. Ағаңды ренжітпе. Енді оң аяғыңды шүрет жоқ. Ей, оң аяғың деймін, оң аяғың. Мен ана футболда сол аяқпен ойнағаннан кейінше, оң аяқпен сол аяқ шатастыра беремін да. Одан емес ол. Сен әлі өзің оң соңын танымаған адамсың ғой. Енді сол аяғың шүрет жоқ. Болды. Міне, бар болған сол. Оф оңай, жүріп кетті деген намаз оқимыз. Ойласын ойлап отыр. Мә, Сәби. Постоянно тек маған ғана отыратын бір клиентім бар еді да, сол звондап жатыршы. Сәбит, бармасам болмайды. Келесі жолы міндетті түрде оқимыз. Алло? Я, үйлестір ма, отыра беріңіздер, міне шығып жатырмын. Я, болды, міне. Арман. Арман. Арман.
Я Алла, мені халал еткен нәрселеріңді берумен, харам еткен нәрселеріңден сақта. Әрі өз кеңшілігімен мені өзіңнен басқаларға мұқтаж етпе. Я Алла, мен. Нәрселеріңді берумен, харам еткен нәрселеріңден сақта. Әрі өз кеңшілігіңмен мені өзіңнен басқаларға мұқтаж етпе. Я Алла, көмектесе көрші өзің. Сонда олар неге кетіп қалды? Ой, тобай. Оны қалай білсе болады енді. Не болды бүгін ерте шығыпсың ғой? Таң намазына тұрдың ба? Жоқ, қалаға кетіп баратырмын. Ана қалада ішкісілерде істейтін танысым бар ғой. Соны араға салып, ақшасын берсем де ана көшеде тұрылған бейне бақылау камераларын бәрін көріп шықпақшымын. Не болады сонда? Біреуі болса, біреуіне түсіп қалған жер, аналар не үшін менің машинамды тастап кеткенін? Сен де бір еріккен екенсің бар ғой, неге? Еріккенде қазір бәрі сол камералық ұрланған машинелерін, жоғалған малдарын тауып алып жатыр ғой. Бірақ бір жағынан... Үмітті менде де не болған? Бір жағынан сенікі де дұрыс. Мырзахан да келді ғой мына. Ассалаумағалейкум. Мырзаке, ассалаумағалейкум. Жақсысыз ба? Кім жүреді қалаға? Мен жүріп жатырмын қалаға. Апшен ақ көту керек. Қалай істейші? Жақсысыз ба? Я болды апшен, мен жүремін. Қалаған жеріңізге отыра беріңіз болды апшен. Жақсы болды. Үйге дейін апарасың ғой? Ой, үй тұрмаға апшен, кухня десеңіз кухняға дейін апарам, зал десеңіз залға дейін апарам ғой. Маған балконға дейін керек. Енді сәл балконыңыз сәл алыстау болып тұр, жеңеше. Сәл қымбаттау болады бірақ. Қой, қазір өз күткен адамым да келді. Жігіттермен жүре берейін, а? Жақсы. Отыра беріңіз жеңеше. Жездегеге мақсатқа сәлем айт. Мақыл. Апама қарап жүріңдер мырзаш. Жақсы екен. Өзіңіз қалай? Не болды одан кейін? Сәбит. Мен сені бірдеңе сұрайын деп едім. Өзімде болмай тұрмын негізі ше. Не болмай тұр? Қарыз сұрайын деп тұрған жоқпын ей. Ой, менде болмай тұр деп. Қашан сенен қарыз сұрап едім мен сені? Қайдан білейін? Балдызыңыздан жоқпын ба деп. Жоқ, мен сұрайын дегенім. Енді қазір түсінбей жүрмін да, мен көптен бері ойланып жүрмін. Енді бізге қарағанда стажың бар ғой, намаз оқып жүрсің. Қазір адамдар намазды әр түрлі оқитын болды ғой. Ол қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс екенін білмей қалдық қой. Намаз қарсаң қазір біреу былай оқиды, біреу былай оқиды, біреу былай бүйтеді, біреу бүйтеді, көтермейді, біреу бүйтеді, біреу бүйтеді. Ол қайсысы дұрыс, түсінбей кеттім мен. Мен сізге былай түсіндірейін. Айтшы, қайсысын оқимын мен? Тыңдасаңызшы енді. Бізде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бар. Оны муфтият дейді. Иә. Yeah. Муфтият дегеніміз барлық мұсылмандар мешіттердегі имамдардың тірлігін қадағалап отыратын сондай ұйым. Қазір бәрін қадағалап yeah. отырады. Иә. Yeah. Yeah. Енді имамның артынан ұйысаңыз қателеспейсіз ғой. Муфтияттың. Муфтият. Жөн ғой осы. Маған өйтіп айтқан жоқ қой. Маған өткенде машинама біреулер мінді да, ой, ол имамдікі мүлдеп дұрыс емес, оныкі қате. Мынау дұрыс, анау дұрыс деді. Мен ошып түсінбей кеттім. Қайсы оларды тыңдап сеніп қаламын бір жерде. Ананы сеніп қаламын. Олай айтпады ғой олар. Енді имамның істеген тірлігін бірде бірін істемей, имамның алған ілімінің бірде бірін игермей, сөйтіп сыртынан ғайбаттайтындар бар. Бірақ енді көпшілікпен, жаңағыдай жамағатпен бірге
имамға үйіп, намаз оқсаңыз, қателеспейсіз қой. Жамағатпен. Жамағат. Имамға, муфтиятқа үйі керек қой, жалпы. Дұрыс айтасыз. Мынауың жөн енді. Дұрыс. Мына бұл муфтият бекітті. Соған үйісақ болды. Бол. Болды. Бұл қойға қонымды әдеп нәрсе. Рахмет. Осы ғой сұраймай жүрген. Болды, давай. Мақ, осындай нәрселерді сұрап тұрыңыздаршы мен. Болды. Рахмет, Сабит. Жақсы жолыңыз болсын. Кілең шықты ма? Иә. А, болды. Е, Алла, мені халал еткен нәрселеріңді берумен, харам еткен нәрселеріңнен сақта. Әрі өз кеңшілігіңмен мені өзіңнен басқаларға мұқтаж етпе. Е, Алла, мені халал еткен нәрселеріңді берумен, харам еткен нәрселеріңнен сақта. Әрі өз кеңшілігіңмен мені өзіңнен басқаларға мұқтаж етпе. Шарафхан Алла, көмектесу көрші өзің Алла. На құреге қалаға ұсып бегеніз қандай жақсы болды. Танысын болған, рахат қой шіркін. Рахмет, рахмет. Мадияр, на жерде біздің бүкіл қаладағы бейне бақылауға жазылған камералардың видеосы мына компьютерде. Қай күнгі адресті, қай күнін тауыпынан үстін бассаң, сол күнгі жазба шығады. Болды, болды, өзім қарай берем. Болғанда бір проблема бар мүнерді. Мына видеоны қойып, мысалшы, мына видеоны қойып, мына видеоны қойып, алға, артқа жылжытып көре алмайсың. Тек қана мына плейді басып қарап отыра беруге тура келеді. Болды, болды, түсіндім. Түсінгенде, мына бір камераның материалын қарау үшін 24 сағат кетеді. Ал екі камераны қарау үшін 48 сағат кете ма? Мені? Мейлі мейлі. Өзім қарай берем. Қызық маған. Мейлі енді өзің білші, бірақ абайлап қарап отыр. Болды, болды. Мен қазір бір жерге барып келейін. Білесің ғой қалай қолдандым? Иә, иә. Бақыт. Намазды бірге бастасақ қайтеді осы? Ойбай, мен жұмыстан қолым тимейді ғой, Мырзахан. Қош немеге тимейді ғой? Бәрі уақыт келіп тұр ғой. Таң намазы бірге тұрамыз. Үйде оқисың. Бесінде түскі асқа үйге келесің. Онда үйде оқисың. Одан кейін жаңағы екінті ақшам құптандар кешке үйге оқисың. Бәрі уақыттар келіп тұр ғой саған. Ал тастап кетсем ше? Күнә болмай ма? Сен тастама? Немеге тастайсың? Ал, бастамай кетсең күнә болмай ма не? Молдалар айтқан, тастап кеткенмен бастамай жүргеннің күнәсі бірдей болады деп. Көрдің ба? Бастасаң ше, алдымен осы сен басташ, сосын көрерміз. Уағыз айтудың шебері болып алыпсың ғой өзің? Ой, бастасақ, бірге бастасақ оңай бола ма дегенім ғой енді менің. Бастайым ал, не болып тұрсың жа? Бастайым, азында бастайым осы. Баста? Таң намазына оят, мен бастайым, оқиын. Болды, көрейін. Көрейін мен де, басташ қаны? Оят іште мен, оятсай. Оятам? Оятсай енді. Оятам? Болды, көреміз. Не істеп отырсың, е? Айтпашы, Арман. Мен дұғаны ше, оқып жүрім, оқып жүрім. Дым эффект байқалмайды ғой. Құспан ата айтқан, дұға кейде бірден қабыл болады, немесе біраз уақыттан кейін қабыл болады деп. Ал егер қабыл болмаса, кейін күнәларың кешіріледі, немесе о дүниеде сауап болады деп. Соң жаңа біріншісін бірден қабыл болатын, қалай істеуге болады, айтпадым ба? Білмеймін. Бірден болмаса да енді, екі-үш күннен кейін қабыл болатын, қалай істеуге болады екен оны? Оны Құспан атадан сұрау керек. Құспан ата, Құспан ата, не істеп отырсың сен? Сол ойым ба тағы? Бұданша кітап оқымайсың ба, Арман? Ойым сол, ойыны мүйіз шығатын болса сен осы уақытқа дейін бұғы болатынан ғой. Тұр бар, ойын ойнамаса, мен саған не айтып отырмын? Бір төсек саш, бір жатайық. Бір. Құтсай бір бәлелер, өшіріп тұрса ойын деген сақтама. Ойын ойнаған зиян ғой. Ой.
Маған болады, мен мектеп оқымайым ғой, сабаққа дайындалмаймын ғой. Мырзахан, тұр. Сен таңнан бастап намаз оқиын деп едің ғой, тұр. Таң атты, тұр. Мырзахан деймін. Тұр. Не үшін? Намаз бастайын деп едің ғой. Дүйсенбіден бастай салайыншы, дүйсенбіден бастап оқысын. Сол бүгін дүйсенбі ғой, енді тұрсай. Жұмадан бастайын, жұмадан. Негізі болам, дұғаның тез қабыл болатын уақыты, мекені, мезгілі болады, шарттары болады оның. Мешітке келіп, дәретіңді алып, намаздағы тұрған жасаған дұға, сәждеде жасаған дұғалар тез қабыл болады. Одан кейін азан айтылып, бола салысымен жасаған дұғалар қабыл болады болам. Егер аузың ораза болса, ауыз ашқанан кейін жасаған дұғалар қабыл болады. Ол үшін ішкен тамағың таза болу керек, адалас болу керек. Сенің аузыңнан шыққан сөздерің бәрі жақсы сөз болу керек. Егер сенің аузыңнан ақ ит кіріп, көк ит шығып жатса, ондай аузыдан шыққан дұға қайтып қабыл болады балам. Дұрыс айтасыз ата. Не, бір нәрсе сұрасам бола ма сізден? Сұра, сұра балам, сұра. Анау, садақадан түскен ақшаңыздан кішкене қарыз бере алмайсыз ба? Ой, балам-ай, ол мешіттің шығынын жабуға да жетпейді ғой. Дәретің бар ма еді? Намаз уақыт болып қалды, намаз оқиық. Құрай, мен дәретім жоқ. Онда дәрет алып келе ғой тез. Тез дәрет алып келе ғой. Бітті, ауыздан кейін. Ауыздан кейін қолымды. Мен әлі дайын емес екен, үйреніп бірақ келейін. Мұны-мұны-мұны менің әшіне, мұны-мұны-мұны.
Шынмен мен машинем бе? Я, мен машинем бе? Майеке өзін өз қайдаға шық бетті енді? Қап, мәңгі бағы құпия боп қалатын болды, аға? Жігіттер, а? Тағы сен ба? Тағы сендер ма? Вот совпадение. Алдыңғы жолы бізде оңай құтылып кеткенен, бұл жолы точно құтылмайсың. Бас давай. Болды, болды. Только не в багажник. Қарным сыймайды екен. Мынауың күші бапты ғой. Біз саған клоун емеспіз. Айда, бас газыңды. Болды, жігіттер. Жігіттер, ремен тағы боласыңдар ма? Мадияр! Мадияр! Шынды мей? Кетіп қалған дейсі? Неге жігіттер, шын байтысам, сендерді көргенім өте қуанышты мінші. Ана, не айтсаңдар да орындайым. Бірақ, ана, бір сұрағыма жауап беріндерші. Ал, сұра. Өткенде мәшіне не үшін тастап кеттіңдер? Шутқа ма не ол? Бұрат, тек шындарыңдай жауап беріндерші. Ау, күшейіпті ғой, а? Айта сал, өлетін адамның өтіншін орындау керек дейді ғой. Короче, алдыңғы жолы біз сенің мәшінең бір тірлікке бара жатырек. Разборкеге. Сүйттікті ағыны басқа бір адамды көріп қалып авторитетті. Пришлось біз сенің мәшінең тастап басқа мәшіне алуға. Жете ма осы? Жетсе, қазір біз сенің мәшініңді разборкаға барамыз. Бас газыңды, айда. Қапат деген ай, тоқта осы жерден, шетке тоқта. Қайдан ғана шықтың ғалам, шетке тоқта. Осы жерге тоқта дедім саған. Кеттік, кеттік, кеттік тез. О, ассалаумағалейкум. Қалайсыздар аға, амансыздар ма? Мен сені түсінбедім. Мен сені рахметің қайт. Бүкіл материалды көріп алып, тайып тұрсың ғой. Сол есімнен шығып кетіп аға, айып етпеңіз, ат шапан айыбыңыз мойнымда. Оның үстінде сіздер тағы да менің өмірімді құтқарып қалдыңыздар ғой. Сөз табасың ғой. Рахмет үлкен-үлкен ағалар, аман болыңыздар. Шаршамаңыздар, бақуат болыңыздар. Көргеніме қуаныштымын, естіп-естіп көріп тұрыңыздар. Балаларым, сендерді құрлықта да теңізде де ерсілі қарсылы жүргіз жүрген бір Алла. Егер бір ашық теңізге шығып, сол теңізде бір мамыражай уақытта қатты дауыл тұрып, таудай-таудай толқындар кемені басып қалу қаупі түсіп тұрғанда, сол нәрседен аман-есен құтылу мүмкін емес болған жағдайда ғана, біз Алланың хақтын мойындап, шын жалбарына бастаймыз. Е, Алла тағала, осыдан аман-есен жағаға шығарсаң, саған шүкіршілік ететін құлдардан боламыз дейміз. Делінген Жүніс сүресінің 25-ші аятында. Ал Исра сүресінде былай дейді. Алла тағала адамды құрлыққа аман-есен жеткізген кезде, одан сырт айналасындар. Адам баласы сондай жаратылыс, басына қиындық түскен кезде ғана Алланы еске алады. Рахметі жоқ, рахметі жоқ, ұмытып кетеміз. Ана орыстардың сөзі бар екен ғой. Құлап баратқан самолетте атеист болмайды дей ма? Сол сияқты қиындық қалай басымыздан өтіп кетеді, бірден ұмытып кетеміз. Ал балаларым, қиындыққа сабыр керек, қуанышқа шүкір ету керек. Алла тағала осы нәрсені есімізге түсіріп тұру үшін бізге намазды парыз қылды.
күніге 5 уақыт намазды парыз қылды. Кейбір ағайындар ойлайды, 5 уақыт намаз оқы менің уақытым жоқ деп. 5 уақыт намазға бар жоғы 1 сағат уақыт кетеді. Ал ар жағында қалған 23 сағат сенің ұйықтауыңа, тамақ ішуіңе, ойнап білуімізге, тамақтануымызға толық жетеді. Осы нәрсе естен шықпай, осы нәрсені ойланайық балдарым. Сондықтан балаларым намаз уақыты болып қапты, сол намазды орындауға тұрайық. Кәнеки, бисмилла. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Сами Аллаху лахамду. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар.